Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulina ve habibina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleyküm, hürmetli cemaat. Allah Teala'ya sansız şükürler olsun. Peygamberimizga Allah'ın iyiliklerimin selimleri olsun. Oğlu kasiyetli, berekeli Ramazan ayımız barşamızga kutlu mübarek olsun. Osu oraz ayında ustap atkan barşa orazlarımıza, jasap atkan izgi amaldarımız Allah kabul etken olsun. Şimdi bu adildik Arap tilinin Kazak tiline yengen jalpı endi adildiktin tüsünüge uğumuna keletin bolsak bükül jalpı jaratlıstın bärine özine tiyesli aqısın berudi bildiredi. Elbette Allah Taala özünün kasiyeti kalamı Kur'an-ı Kerim'de aytqanday Estaiz billah ya eyyuhallazina amanu taqullaha qulu qawlan sadida. Ey Allah'a iman etip Allah'dan korkan pendeler, yani söyleseğinizdir, sözlerinizde tek tuğraşıldıkta, ədildikte, şındıkta söyleğinizdir, deydi. Mine, her bir isimizde, sözümüzde, amalımızda bizde ədildik bolsa, osa ayatın arğaray kelesi ayatında yüslüh ləkum ə'mələkum. Yani kaşanda bizden osa isimiz, amalımızda ədildik tuğralıq bolsa, bizden hareketimizde, amalımızda dürüst boladı. Қазақ атамыз айтқандай, сөз түзілмей, іс түзілмейді дегендей, осы сөзіміз түзу болу арқылы біздің әрекетімізде түзу болады. Оның ар жағында яғфир ләкум зунубакум. Қашанда біздің енді сөзімізде, амалымызда дұрыс болып жатса, Алла Тағала Құранда айтқандай, біздің барша күнәлерімізді кешіреді деген. Міне, бұл енді жалпы әділдіктің кез келген ортада, кез келген қоғамда, біздің сөзімізде, амалымызда, қарым-қатынасымызда жалпы қай жерде осы әділдік бар жерде тепе-теңділік болады. Енді әділдіктің бұл қарама-қайшылығына келетін болса, кез келген нәрсенің өзінің қарама-қайшылығы бар. Әділдіктің қарама-қайшылығы бұл зұлымдықты болып есептеледі. Жалпы енді бұл әділдікті үшке бөліп қарастырсақ болады. Біріншіден Алла субханаһу ва тағалаға деген әділдік. Бұл Алла субханаһу ва тағаланы бар деп, бір деп мойындау. Алла тағаланың сізбен бізге бұйырған бұйрықтарын, ғибадаттарын орындау, Алла Тағаланың сізбен бізді тыйған амалдарынан тыйылу, тек Алла Субханаһу ва Тағаладан жалынып, Алладан сұрау. Міне, осындай сізбен бізді жоқтан бар етіп жаратқан, осындай ұлық нығметтерді, сондай бір сансыз есебі жоқ жақсылықтарды Алла Тағала бізге берген Аллаға, енді біз осындай Алланы қойып басқа нәрседен сұрауымыз ол әділдікке жатпайды. Өйткені Алла Тағала сондай жақсылықтарды бізге бере тұрған Аллаға асырып басқа нәрседен сұрауымыз бұл зұлымдық болып есептеледі. Алайда енді екінші бұл адам баласының өзіне деген әділдігі. Яғни бұл қалай десек, Алла Субханаһу ва Тағала мынау бізді жаратқан ұлық жарату Жаббар иеміз, бұл өзімнің денем, не істесем де өзім білемін деген нәрсе, яғни бұл Алла Субханаһу ва Тағаланың жаратқан жаратылысына қиянат жасау. Мысалы, денемізге өзгеріс ету деген сияқты, ар намысымызға қиянат жасау. Түптің түбінде сол амалдарымыздың зардабынан біз зиян шегіп жатамыз. Түптің түбінде Алланың күнәсіне қаһарына ұшырап жатамыз. Сондықтан да осындай Алла Субханаһу ва Тағаланың берген нығметіне әділдік танытуымыз. Одан кейін үшінші жалпы ортаға, қоғамға деген, яғни адамдардың мен біздің қарым-қатынасымыздағы әділдігіміз. Олармен дұрыс сөз сөйлеу, олармен жақсы қарым-қатынаста болу, кісінің ақысын жемеу, тіпті мынау адамдардың арасында да бір сөз айтқан кезде, бір үкім шығарған кезде соның тек не шындығын, ақиқатын, әділдігін сөйлеуіміз. Бірде мазхабымыздың басшысы имам азам Абу Ханифа рахматуллах алейх сол кісіге, ол кісі енді білесіздер, тарихта саудамен де айналысқан, біліммен қатар сол бір әйел кісі жібектен тігілген киімді алып келіп сатпақшы болады. Сонда имам азам бұның құны қанша деп сұрағанда ол кісі 100 дирхам деп айтады. Сол кезде имам азам Абу Ханифа бұның құны одан жоғары деп айтады. Сонда әйел кісі, әйел 200 дирхам деп бағасын көтереді. Тағы да имам азам Абу Ханифа жоқ, бұның құны бұдан да жоғары дейді. Солайша
300 dirham, 400 dirhamga deyin köteret. Sol kezde tağı da bunun konu budan da joğarı degen kezde elge ayelkisi siz meni mazak etip tursuz ba? Nege bulay meğan söyleyip atıs dep. Sonda Abu Hanifa ol kisiden 500 dirhamga elge küylük satıp aladı. Mine bul jerdegi ädildik. Eger de joq dep sol төмөн бага менен сатып алса да болар эле, бирок бул жердеги мына адилдик, диндин адилдиги, адамдардын арасындагы мына адилдиктин көрүнүшү. Жана осындай бир окуя Хазрети Умар халифанын кезинде бир яхуди сахаба Абу Талиб уулу Али радиллаху анхудун үстүнө шагымданып келет. Сонда Хазрети Абу Бакр бул экөөнүн маселесин карау үчүн чакыртат. Сол кезде Хазрети Абу Бакр Али радиллаху анху айтады, "Сен мына қарсыласың жанына барып отыр" деді. Үйткені Али Абу Бакр Хазрети Умардың жанында отырған болады. "Сен мына қарсыласың жанына барып отыр" деп төменге отырғызып қояды. Сонда Хазрети Умар байқайды, Али радиллаху анхудың бір түрінен бір ашуланғандығын, ренжігендігін байқайды. Бірақ алайда мәселені соңына дейін жеткізіп, яғни екеуінің арасындағы мәселені шешіп болғаннан кейін, Хазрети Умар Алиден сұрайды, "Ей Али, мен сені төменге отырғызғаныма ренжідің бе?" дейді. "Түріңнен ренжіген байқалды" дейді. "Жоқ, әмірул мүминин, момындардың әмірісі, менің ренжігенім басқа нәрсе" дейді. Ол не десе, "Сен мені Хасанның әкесі", яғни бұл арабтарда Абул Хасан деп айтылады. Бұл Абул Хасан деген сөз өзінің тікелей атымен атамай, баласының атымен, яғни пәленшенің әкесі деп шақырылуының себебі, яғни ол адамды құрметтегендігін белгісі екен. "Сен анау яхудиді өз атымен шақырдың, мені осылай шақырдың." Мен сонда ойладым, мына мұсылмандардың арасындағы әділдік жоғалып баратыр ма деген ой туындап қалды ма деген ойға мен осыған ренжідім дейді. Қараңыздар, әрбір сәтте, әрбір амалдарында бұл сахабалар әділдікті, осындай тепе-теңділікті бекем ұстап отырған. Сондықтан біз осы ортада, қоғамда әділдікке ерекше көңіл бөлсек, әрбір қоғамның дамуына, ары қарай жоғары өрлеуіне өте көп үлес қосатын осы әділдік. Тіпті өзіміздің ортамызда, міне, отбасымызда, бала-шағамыздың өзінде де біз тепе-теңділік, әділдік ұстауымыз керек. Бір баламызды артығырақ жақсы көріп, екінші баламызды ұнатпау деген сияқты. Әлбетте, енді әрқайсының өзінің орны бөлек, ұл баланың орны бір бөлек, қыз баланың орны бір бөлек, яки болмаса оның жас ерекшеліктері бөлек. Үлкен балаңызға үлкенше мәміле жасайсыз, кіші балаңызға кішкентайша мәміле жасайсыз, яки болмаса қыз балаға, ер балаға мәміле жасағандай емес, қыз балаға жұмсақ мәміле жасайсыз. Бұл орны бөлек нәрсе. Алайда жаңағыдай сыйлық жасаған кезде, яки болмаса оны жақсы көрген мәселеде, осы мәселеде біз тепе-теңділікті, әділдікті ұстауымыз қажет. Сондықтан Алла субхана ва тағала ның сипатының өзіде мынау әділ деген сипаты бар. Міне, бұл адам баласына деген Алла тағаланың әділдігі бұл ерекше. Мысалы, мынау Алла субхана ва тағала сізбен бізді жаратты. Жаратқаннан кейін енді бәріміз ертелі кеш Алланың құзырына барармыз, ақиқат. Бірақ әркімнің өзінің амалына қарай, біреу жәннатқа, біреу дозаққа дегендей. Кейде осындай нәрсені айтып жатсақ, адамдар айтады, егер де біз дозаққа, жәннатқа барарымыз белгілі болса, неге бірден бізді жарата салысымен Алла тағала дозаққа, жәннатқа бөлесе алмады деп жатады. Алайда дәл солай жасаса, Алла тағаланың бұл жерде әділдік сипатында нұқсан пайда болады. Неге? Өйткені адам баласын бірін жаратып, бірден дозаққа кіргізсе, яки болмаса бірін жаратып, бірден жәннатқа кіргізсе, әлбетте жәннатқа кірген пенде ол рахат ғұмыр кешеді. Ал енді дозаққа кірген пенде ол азапқа душар болады. Ал енді азапқа түскен пенде айтуы мүмкін, "Я Раббым, сен мені жараттың да неліктен азаптап жатсың? Менің қай кінәм бар, қай жазығым бар?" деп, міне осындай Аллаға біз арыз шағым айтпасымыз үшін Алла тағала осы өмірді бізге берді. Ал енді осы өмірдегі әркім өзінің амалына қарай, ізгі амал жасасақ барар жеріміз жәннат. Енді Алла сақтасын, егер амалдарымыз дұрыс болмаса барар жеріміз дозақ. Ертең Алланың құзырына барғанда да біз Аллаға ешбір мін шағым айта алмаймыз. Өйткені өзіміз әркім істеген амалына қарай. Міне осы жерде Алла тағаланың әділдігі ерекше екендігіне көңіл бөлуге болады. Сондықтан Алла тағала баршамызға екі дүниенің жақсылығын нәсіп етсін. Баршамызға кез келген мәселеде әділдікті, туралықты сөйлеуге Алла нәсіп еткен болсын. Тіпті соншалықты Алла тағаланың әділдігін қарасақ болады,
мынау кейде бир әділетсіздік туындап жатқан кезде тек қана мұсылман емес басқа дін өкілі де сізден зұлымдық көріп жатқан болса, Аллах Тағала соның тарапында болады. Яғни Аллах Тағала мазлұммен бірге дейді. Оның сіз үшін жасаған кез келген қарсы дұғасы қабыл болуы мүмкін. Сондықтан да Аллах Тағала тек қана әділдікті, ізгілікті, бір-бірімізге деген мейірбандықты арттыруын Алла нәсіп еткен болсын. Ва ахир дауана ан алхамдулиллахи роббиль аламин.